Мен Бектур Наханбекулу. Кытай Халык Республикасы Шинжаң Уйгур Автономия району Эле Казак облусу Текес ауданы Шилүзөк аулу Бакалык кыстагынан 2007 жылы тарыхый отаным Казакстанга конус аудардым. Казыркы күндө Казакстан толук кандуу азаматымын. 1987 жылы Кытай өкмөтү токтом келишим шарт менен 9 жансанга 20 жылга берген 4 маусымдык жайылым кыстау көктөө 1059 му жайлау 500 му чаппалык суармалы 10 му жер берген. Содан бери жайылымды тыныктыруу каражатынан бир юан да алмадык. Казакстан Республикасы Президенти Касым Жомарт Кемелұлы Токаев Мырзага Сырткы иштер министрлигине халкаралык адам укугун коргоо уюмуна халкаралык жогорку сотуна келишим шарт боюнча 1987 жылдан 2037 жылга дейинги заңды өзүмө тәуелді өзүмө менчикте жеримди укугумду коргой отуруп соган дейинги жерди тыныктыруу каражатын Кытай өкмөтүнүн берүүнө көмөктөшүүлөрүңүздү сурайм. Алматы облусу Талгар ауданы Рыскулов аулу 2021 жыл 15 акпан. Мен Чаймырат Жакбекулу Кытай эли Шинжаң Таргыбатай аймагы 4-жү ауданы Каремил терең жыра 2-чи кыстагынан 2003 жылы Казакстанга конус аудардым. Казыр Казакстан азаматымын. 1998 жылдан 2028 жылга дейин 30 жылга 13 жансанга берген 168 жарым жерден 2008 жылга дейин пайдаландым. 2008 жылдан кейин бул жерден пайдаланылмадым. Осы жеримдин калган убактынын каржысын талап этип Касым Жомарт Токаев Мырза Бирдескен Мамлекеттер Уюмуна, халкаралык калк укугун коргоо уюмуна өз эрким менен арзынам. Менин турган жерим Алматы облусу Эскелде ауданы Каратал аулу 2021 жылы 15-чи. Мен Аңсаган улу Үсүпкан Казакстан азаматы 2006 жылы Шинжаң Уйгур автоном району Кумыл аймагы Шисен ауылдыгы өрүктү мал фермасынан 2006 жылы тарыхый отаным Казакстанга конус аударганмын. 1992 жылы 2 жансанга 50 жылдык жайылым 4 маусымдык жер алган болатынбыз. Осо жайылым тыныктыруу каражатын 2016 жылдан 2021 жылга чейин ала алганбыз жок. Сол себепти Казакстан президентине Бирлешкен Мамлекеттер Уюмуна халкаралык адам укуктарын коргоо уюмуна жана да халкаралык сотуна осо менин талабымды карастырып берүүн үмүт этемин. 2021 жылы акпандын 15-си. Мен Насырхан кызы Булбул, шешем Зейнеп Нигметулла кызы атынан арыз берип турмун. Биз Кытай Халык Республикасы Шинжаң Уйгур Автономиялык району Санжу облусу Кутубуй ауданы Шүргүл калашыгы Каратөбө кыстагы 2-чи группа 2002 жылы Казакстанга конус аудардык. Казыр Казакстан Республикасынын азаматымын. Бизге 98 жылдан 2028 жылга дейин 30 жылга Кытай өкмөтүнүн келишим шарты боюнча 8 жансанга бөлүнгөн жайылым жерлерimizдин 4 маусумдук 608 мың жайылым таныктыруу каражатын 2015 жылдан 2021 жылга дейин бермей отур. Жана 98 жылдан 2028 жылга дейин 30 жылга берилген 71 мың экстрик жерimizдин пайдалануу каражатын 2002 жылдан 2021 жылга дейин бермей отур. Жана 2002 жылы Казакстанга көчтүм деп Кытай өкмөтү осу 71 мың жерди алып алды. Кейін 2015 жылы әкем Насырхан Қытайға барып осы жерді қайтарып беру туралы арыз жазды. Күні бүгінге дейін жауап жоқ. Қытай үкіметі бізге келісім шарт біткенге дейін пайдалану құқығымызды алып беру туралы арызымды Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа
Бирлешкен Мемлекеттер Уюмуна, Халкаралык Адам Кукугун Коргоо Уюмуна, Халкаралык Жогору Сотко арызданамын. Казыргы мекен жайым Казакстан Республикасы Алматы облусу Эмбекши Казак ауданы 2021-жыл. Баймухамбет улумун. Мен Нурбулат Көкөнай, Аким Көкөнай Баймухамбет улунун атынан арызданамын. Кытай Халык Республикасы Санжу облусу Фукан ауданы Жуңяңчаң Аккой фермасынан 2004-жылы Казакстанга конус аударганбыз. Азыр Казакстан азаматымыз. 1998-жылдан 2047-жылга дейин келисим шарт боюнча 7 жансанга берилген 4 маусумдук жайылымдык жерimizde жайылым тыныктыруу каражаты жана жайылымдык жерimizden 98-жылдан баштап кен орундар ашылган. Оган эч кандай каражат алмадык. Кытай өкмөтүнөн бизге тийиштүү каражатыбызды алып берүү ар келисим шарт мезгили биткенге дейинги пайдалануу укугумузду алып берүү. Арызымызды Казакстан Республикасынын президентине, халкаралык бирлешкен уюмуна, халкаралык адам кукугун коргоо уюмуна, халкаралык сотко өз эрким менен азаматтык кукугумду пайдалана отуруп арызданамын. Азыркы мекен жайым Алматы облусу Керулак ауданы 2021-жыл 2 айдын 15. Мен Медет Чоңкурбайұлы, Казакстан азаматы. Кытай Республикасы Шинжан Санжо облусу Манас ауданы Божеден калашыгы Сайчан кыстагынан 2016-жылы тарыхый отанымыз Казакстанга көчүп келген. Мен арызданам себебим 1998-жылдан 2028-жылга дейинги 30 жылга берилген заңды келисим шарт боюнча берилген 16 эгиздик жеримдин көтөрмө каражатын 2017-жылдан бери бермей отур. Осы 5 жылдан бергі және 2028-жылға дейінгі иліктеу құқығымды Қасым Жомарт Тоқаев Бірлескен Елдер ұйымына, халықаралық адам құқық ұйымына, халықаралық жоғарғы сотына Қытай мемлекетінен алып берулеріңізді сұраймын. 2021-жылы 15-ші ақпан, мекен жайым Алматы қаласы Наурызбай ауданы. Саламатсыздар. Мына кісі менің шешем Жамар Нұрғыбайқызы Үрімжі ауданы Тола ауылы Жанжақ қыстағының тұрғыны, қазір Қазақстанның толыққанды азаматы. Бүгінгі видео арыздану себебіміз Жамар шешемнің 2004-жылы қайтыс болған жолдасы Әділжан Жусанбайұлы әкеміздің атынан Қытай өкіметінен 1986-жылы 49 жылға көтеріп алған 4 маусымдық 400 мол жайылым жеріміздің пайдалану қаражатын 2003-жылы тарихи одан Қазақстанға көшіп келген соң Қытай үкіметі себепсіз тоқтатып тастады. Сол себепті еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлына, Бірлескен Мемлекеттік Ұлттар ұйымына, халықаралық адам қорғау құқық ұйымына, халықаралық жоғары сотына арыз береміз. Арыз беру талабымыз Қытай үкіметі қалған 32 жылдық 4 маусым жайылым жеріміздің қаражатын төлеп беруін талап етеміз. 2021-жылы 2 айдың 15-і. Ауырыпқан Садығұлы 2004-жылы Шинжан Ойғыр автономиялы район Манас аудан Тасырқай ауылы Қызылтас қыстағынан Қазақстан еліне заңды құжаттарымен қоныс аударғанмын. Сол елде тұрып жатқан мезгілде яғни 2000-жылдан 2053-жылға дейін тұрақты көтеруге берген 5 жансанға 100 мың аудан аса жайылым, 5 мол суармалы жер, 13 мол қанди сусы жер болған. Осы жерлерге берілген жапсырма тынықтыру қаражатын 5 жансанға бермей, 1 жансанға ғана 2016 жылға дейін беріп келді. Яғни ендігі талап 2000 жылдан 2050 жылға дейін 5 жансанға толық беруін сұраймын. Қазіргі мекен жайым Қарағанды облысы Абай ауданы. Осы арызымды мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевқа, Бірлескен Мемлекеттер ұйымына, қатысты жоғары халықаралық сот органдарына әлетіп беруін сұраймын. 2021 жылы 2 айдың 15 күні.